Татулсынағай, сол мен біздің бүгін қонағымыз келіп жайғасты. Таныс болыңыздар, бүгін бізде қонақта Сейітбек Нұрбота, Шымкент қаласындағы кәсіпқой бокс клубының жаттықтырушысы, және де оның қасында отырған Мақсұт Қуандық, Азия біріншілігінің жеңімпазы, яғни боксшы. Қош келдіңіздер. Көңіл күйлеріңіз қалай? Жақсы, ораза қабыл болсын. Ауыз бекіткен шығарсыздар, өйткені спортшылардың дені бірінші ауыздарын бекітеді екен. Енді тағы бір сұрақты осыған тақырыпқа қатысты қойғым келіп тұр, сұхбатымызды бастамас бұрын. Енді ораза кезінде спортшылар ауыз бекітеді, ал жаттығуды қалай жасайды? Қандай да бір ұстанатын қағидалар бар ма? Қиын емес пе? Жоқ, біз спортшыларымыз әр нәрсеге дайын болу керек, батыр болады олар. Сол себептен біз ауыз ораза ұстаған кезде оразаға бір ауыз ашуға бір сағат қағанда немесе 40 минут қағанда жаттығуымызды бастаймыз. Бірінші күндері бастағанда бір 20 минуттан одан кейін жай уақыттарымызды қоса береміз. Жаңағы азанда істейтін болсақ кешке дейін жаңағы спортшыларымыз қиналып қалуы мүмкін. Сол себептен жаңағы оразаға ауыз ашқанға жақын сол кезде бастаймыз тренировка жаттықтыруларымызды. Ал спортшының организмі жай бірте-бірте соған үйренеді өзі. Алғашқыда әлсіреп жаңағыдай жаттығу жалғастырмай қалатын кезде болатын шығар. Енді спортшылардың несіне қараймыз, өздеріне қараймыз, жағдайына қараймыз. Қатты әлсіреп бітіп жатса, онда тоқтатамыз жаттығуды. Ал жаңағыдай жағдай жақсы болса, сәл жалғастырып, өзінің орнымен дұрыстап береміз. Егер жаттығу уақыты еркін болған жағдайда кейбір кісілер жаңағыдай ауыз ашып болғаннан кейін жаттығады екен. Негізі қайсы дұрыс, ауыз ашқанға дейін бе, жоқ әлде ауыз ашып тамаққа жаңағыдай тойып алғаннан кейін жасаған? Негізінде ауыз ашып, ауыз ашқаннан кейін бір 2 сағат, 1 жарым сағаттан кейін жасаған дұрыс негізі. Бірақ біздегі жаңағы бізге берілген уақыт болады. Спортшылардың өзінің берілген уақыты болады ғой. Бізде спортшылардың берілген уақытымен біз істеу керекпіз жұмысты. Түсінікті, тағы сұрақ қойғым келіп отыр. Тамақтану мәселесіне қатысты. Енді спортшылар күнделікті жай қарапайымдай қарағанда жаттығу кезінде көп энергиясын жұмсайды ғой. Ал тамақтануға қатысты қандай да қосымша құнарлы тағамдар жейтін шығар? Ол спортшылардың кәдімгі обычный адамдармен организмдер бөліп болады. Оларға жақсы тағам керек, жақсы жаңағы етті тағамдар, және фрукты дейміз ғой. Жеміс-жидектер. Сол арқылы береміз. И бізде мемлекеттен жаңағы беріледі витамин дейді, дополнительный. Қосымша. Қосымша. Соларды беріп. Яғни оразаға да қарамастан күнделікті тамақтан солай тамақтануды жалғастыра беретін иә? Жалғастыра. Түсінікті. Енді негізгі тақырыпқа ойсақ, өздеріңіз білесіздер, 2020 жылы жазғы олимпиада Токиода өту керек болған. Алайда пандемия қатысты, оның уақыты ауыстырылды. 2021 жылы өтетін болды. Алайда күні бүгінге дейін, карантинге дейін, карантиндік шектеулер алынғаннан кейінде лицензияға жолдама алу жалғасып жатыр біздің қазақстандық спортшылар арасында. Соның бірі осы бокс спорт түрін бойынша өздеріңіз арнайы шақырып отырмыз. Осы жайында білгіміз келеді. Білімші лицензиялық орындар толып қалған, иә? Бокс толды. Ер адамдар жаңағы әр салмақта барлық лицензияны алды шәкірттеріміз. Енді олимпиада ойындарын күтіп отыр ол кісілер. Және толғандардың ішінде біздің Шымкент қаласынан осы олимпиадаға баратын спортшымыз бар. Спортшымыз бар толғандардың ішінен. 63 килограммда Закир Сафиуллин деген оқушымыз бар. Сол бір осы Шымкенттен сол кісі олимпиада ойындарына құдай қалса қатысады. Бұл қай салмақта? 63 килограммда. 63 келіде? Ал қыздар арасында әлі анықталған жоқ? Қыздар арасында әлі анықталған жоқ. Ал бір қыздар арасында Қазақстан бойынша бір оқушы лицензия алды. Ал Чимкенттен әлі қыздардың лицензия алмады. Енді лицензиялар енді болады. Құдай қаласа оған бізде үміткерлеріміз бар Чимкентте. Және Жайна Шекербекова деген қарындасымыз бар. Құдай қаласа содан үміт етеміз. Ал қашан сарапқа салынатыны әзірге? Әлі белгісіз. Оны үлкен жаңағы бапкерлер бар, аға жаттықтырушыларымыз бар, жаңағы қасында кеңесшілер бар. Солар арқылы
талқылап, үлкендер талқылап, оны шешілетін. Енді түсінікті бір шама көптеген жарыстар, турнирлер, чемпионаттар болсын, дайындықтарынды кейінгі шегерді. Карантинде енді аз уақыт болған жоқ. Біраз уақыт ол спортшылар үшін меніңше көп сияқты, өйткені осы уақыт аралығында спортшы өзінің жаңа дайындығын жоғалтып алуы мүмкін деген сияқты. Алайда барлық спорт түрінен спортшылар онлайн түрде қашықтан жаттығуларын жалғастырды. Сіздерде қалай өтті? Бізде де сол жаңағы спортшыларымызды жаңағы формадан шығып кету дейді. Бізде формадан шығып кетпеу үшін, бір қалыпты ұстап тұру үшін жаңағы спортшыларымызды сол үшін біз онлайн ретінде өткіздік. Тікелей эфирде келіп бізде жаңағы өздері түсіріп жібереді бізге. Жаңағы осы жақта бізде жұмысшыларымыз бар, оны қарап отыратын көп адам, кісілер бар негізі жұмыс істейтін. Ал біз жеке өзіміздің оқушыларымызбен онлайн түрінде өткіздік. Біз оларға жаңағы тақырыпты береміз, осындай тренировканы істеу керексіз деп жаңағы тікелей эфирде осылай айтып, солай жаңағыдай жаттықтыруын арап өздері жалғастырып, бұл кісілер өзі менде үлкен оқушылар негізі, ересектермен айналысам, сол себептен бұл бәрі спорт шебері болғаннан кейін олар жақсы біледі айтқан тақырыбымызды сразу орындап, ойымдағыдай орындап отырады. Сол үшін жаңағы форманы солай поддержить етіп отырдық осы күнге дейін. Аптасына қанша рет өтті сабақ деген? Аптасына? Аптасына 5 рет. Яғни күн сайын өтті, иә? Иә, күн сайын өтті. Сол жаңағы не дейді, сенбі, жексенбі күні ғана өтпеді, қалған күндердің бәрі онлайннан өтті. Енді қараңыз, бұл барлығымыз үшін жаңалық болып отыр, онлайн түрде сабақ өту, оның үстіне спортшылардың онлайн түрде жаттығуы деген қандай да бір қиындықтар болған жоқ па? Енді бір қиындық кездері жаңағы оқушыларымыздың үстет ұстамай қалады кергізде, сондай нәрселер болып қалады енді. Бірақ амалдап әйтеуір бәріне бірдей өткізуді тырыстық, бәріне бірдей өткізу. Енді тақырыпқа қуандықты тартсақ, қуандық сол спортшылардың қатарында өзіңіз де барсыз, иә? Сіз қашан бері айналысасыз бокспен? Бокспен 8 жыл болды айналысып жатқаныма, 2012-ден бастап. Аз уақыт емес те спортшы үшін, иә? Және осы уақыт ішінде сіздің жеткен жетістіктеріңіз баршылық екен, соның бірі Азия біріншілігінің жеңімпазы 2017 жылы атанғансыз, иә? Ал енді онлайн деп жатырмыз, қашықтан деп жатырмыз ба, карантин кезінде әсіресе шығармашылық адамдар дейді, спортшылар дейді, бір жаңағыдай эмоционалды болып келеді ғой. Бұл жағдайға сіздер қалай қарадыңыздар, қалай қабылдадыңыздар? Оқшаулану, қашықтан жаттығу деген сияқты. Қашықтан жаттығу әрине енді бүйтіп недей болмайды ғой, қанша дегенмен бүйтіп ағайынмен бірге жаттыққандай болмайды, өзің жеке дайындаласың неде. Ағайынды саған былай үйрете алмайды, көрсете алмайды, дұрыс дайындалды, енді амалдап осы күнге енді басталды, құдай қаласа жақсы жаттығу өткізіп жатырмық. Яғни дұрыс қабылдадыңыздар, бұны бір түсіне отырып осы жағдайдың қиын екенін, өзіңіздің спорттық қалпыңыздан айнып кетпес үшін дейміз ғой. Енді күніне сіз ағайлармен жаттыққан уақытпен ғана шектелсе жоқ, әлде үйде енді уақыт көбірек қой басқа кезге қарағанда. Үйде бос уақытта. Одан да ұзақ уақыт дайындалған жағдай болды ма? Иә, бос уақытта өзімізді істедік. Ағайлармен жаңа кешке қарай жаңа видео звонокпен солай өткіздік тренировканы. Ал таңертең өзіміз істедік тренировка. А сізге қай уақытқа дайындалған дұрыс сұрақ болды осы карантин кезінде дейікші? Карантин кезінде таңертең дайындалған дұрыс қой. Ал ендігі мақсатыңыз не? Қазір сіздер білуімше дайындықты бастап кеттіңіздер жаттығуды, спорт залдарда жаттығуды бастап кеттіңіздер. Қай уақыттарда келіп түсіп кеп тұр осы уақыт? Ошын бізде спорт басқармасынан берілген уақыт бар. Ошын 16:00 мен 19:00 арасында 3 сағат жаттығамыз қазір. Қазір балдар жаттығып жатыр. Бір шамада 20 сақты оқушыларым бар қазір залда. Бір қауіпсіздік шаралары сақталатын шығар. Адам саны шектеулі болу керек деген сақталаптар бар. Адам шектеулі болу керек. Көп болмау керек спорт залда. Бәріміз жаңа маскамен кіру керекпіз. Сол жылдан кейін арғырып жұмысты жалғастыра береміз. Енді түсінікті ғой, қазіргі кезде жаңа ғана айтып өттім, жарыстар, турнирлер кейінге шегеріліп деп жатырмыз. Қазір неге дайындап жатырсыз енді сіз? Құдай қаласа
чемпион Қазақстан елдер алды. Қазақстан чемпионаты. Ең маңызды жарыс. Сол жарысқа дайындалып отырық, құлай қаласа. Сол жарысты ойна көрсет, чемпионаттан ұлттық құрамаға кіруге арманыңыз. Асыз баға мен қатысқансыз ба? Жастар арасында, жасөспірім арасында қатыстық. Енді биыл өттім мен құлай қаласа, ересектер арасына. Енді құлай қаласа, тұңғыш чемпионат Қазақстан болайын деп тұрам. Яғни бұл жерде бір жауапкершілікті артқан сияқты, иә? Әрине. Ағайлардың сенімі бар. Үйде ата-анамыз күтіп отыр. Сенімді ақтап құлай қаласа, жақсы өнер көрсету керек. Тамаша. Айтыңызшы, сізге қоятын сұрағым бар. Осы алда үлкен жаста күтіп тұр деп айтып отырсыздар ғой, иә? Дайындықты карантиннен шыққаннан кейін балдар арасында бір әлсіреп қалған жаңағыдай кішкене жалқауланды деймін десек бола ма болмай ма дұрысын білмедім. Сондай сәттерді байқадыңыздар ма оқушылардың бойынан? Иә, енді жаңағы онлайн деген түр басқаша да негізі түріне өзің өткізгенде бет-бет қасына тұрып дайындалғанға жетпейді дейсіз ғой. Енді біз сол қазір қайтып балдарды шыңдап қайтып дайындалып жатырмыз жақсылап. Алда үлкен жарыстар болады. Соған біз постоянно поддержка ету керекпіз форманы. И алдағы жарыстарда, Құдай қаласа, оны біз қазір тренировка істемесек, ондай отамаймыз біз жарыстарды. Өйткені оған жаттығу керек, еңбек керек көп. Бізде тоқтайтын болса жаттығу, біз дұрыс дайындалмаймыз ол кезде. Яғни біз нәтиже көрсетуіміз неғайбыл болды дейсіз ғой? Иә, сондай болды. Өзінде ата-ана ретінде байқадым, кішкентай балалардың ата-аналары түрлі спорт секцияларына қатысатын аналарда қашан осы карантин бітеді, қашан біз балаларды жаттығу жалғастырады деген сияқты бір асығыстық білдірген жағдайлар болды. Өйткені ол түсінікті енді, иә. Спортпен жаттығып үйренген балаға немесе оқушыға десек дейінші, иә, оқушыға оны міндетті түрде жалғастырып кету керек, өйткені ол сол бір режимнен ауытқып кетуі мүмкін, иә. Енді сіздерде алдағы дайындықтарыңыз туралы, алдағы жоспарларыңыз туралы айта кетсеңіз. Алдағы жоспарымыз, Құдай қаласа, алда үлкен чемпионаттар күтіп тұр бізді. Сол чемпионаттарға осындай жаңағы тосқауыл болмай, Алла қаласа, жақсылап дайындалып, жаңа сол чемпионаттарда өнерімізді көрсетіп, жаңа қазақ туын жоғарыда желбіретіп, сондай болса деп ойлаватық. Құдай қаласа, алда үлкен мықты жарыстар бар. Сол жарыстарда жақсы дайындықпен тоқтатпай, сол жақсы дайындықты жалғастыра берсек деген жоспар ғой сол бірінші. Ал енді сіздің жоспарыңыз түсінікті бізге, иә? Жаңа айттыңыз, осы чемпионатқа қатысу, чемпион атану дедіңіз. Сол мақсатқа жету үшін қандай қадамдарға жасауға дайынсыз? Ол мақсатқа жету үшін ең бірінші еңбек қой, әрине. Жалқауланбау керек, тренировка істеу керек, жақсылап ағайлардың айтқанын тыңдап, сол кісілердің айтқанын тыңдаса бәрі жақсы болады. Солай жақсылап тренировка істеу керек, сол кезде ғана результат бере аламыз. Олай болса енді жақсылап жаттығуларды жасап, ағайларыңызды тыңдап айтқаны істеп, жақсы нәтиже көрсетуге тілектеспіз. Және осы Шымкент қаласының атынан енді бұл үлкен дода ғой, олимпиада дегенімізде ең үлкен дода, бүгін өз өкінішке орай келе алмады десек те, осы сында 2021 жылы болатын сында біздің оңтүстік Түркістан облысының атынан қатысатын спортшыларымыз үлкен нәтижеге жете берсін деген тілекті біз сіздерге жолдаймыз, айта барарсыздар. Және бүгін келгендеріңізге және аз кем ақпарат бергендеріңізге алғысымыз шексіз. Барлығымыз қауіпсіздік шараларын сақтайық, алда тек қана жақсы жаңалықтар күтсін деген тілек айтамын. Құрметті көрермендер, біздің сұхбатымыз аяқталды және бізде бүгін қонақта болған тағы таныстыра кетейін. Ол Сейітбек Нұрбота, Шымкент қаласындағы кәсіпқой бокс клубының жаттықтырушысы және де Мақсұт Қуандық, Азия біріншілігінің жеңімпазы және де боксшы. Сұхбатымыз аяқталды, аманда қалыңыздар.